Елімізде егін шаруашылығымен айналысушылар үшін ағын су тапшылығы қатты сезілуде. Одан шығудың басты жолы тамшылатып және жаңбырлатып суару әдісін енгізу. Сонымен қатар жер асты суы мен көздері бітеліп қалған каналдарды тазалап, алқаптан көп өнім алып жатқан шаруаларды жетерлік. Мәселен, Жуал ауданында қарасты Жеттөбе ауылдық округінде 2020 жылдан бастап 36 шақырымдық 5 канал тазаланса, соның арқасында ауыл мен егістік алқаптарда ағын су бара бастады. Толығырақ тілшіміз Бақытжан Советұлы айтып береді. Жуал ауданы Жеттөбе ауылдық округі 6 елді мекеннен тұрады. Тау бөктерінде орналасқан ауыл аймақ негізінен мал және егістік шаруашылығымен айналысады. 3000-нен астам тұрғыны бар, өңірдің әлеуметтік экономикалық жағдайы жаман емес. Ауылдағы ең басты проблема осы кезге дейін ағын су болып келсе, енді ол да оңдық шешімін тауып отыр. Соның арқасында есік алдындағы бос жатқан жерлерге көгінісе келіп, қызығын көре бастаған ағайындар қатары арта түскен. Көшемізге су келіп, canımız kırıp kaldı. Bala şağamızda olsa köğün üstü jaksıla bir egip, kaladağı ballarga da beri batırmız. Önün köyün aulumuzga gaz geldi. Gazdın kegen ne de bir iki yıl boldı. Köşemizge minki jarık tüstü kudayga toba. Ағын судың келуі әрине шаруалардың да егіспен айналысып, алқаптарын кеңейтуге мүмкіндік берді. 40 жылдан бері келмеген суға қол жеткізіп, көптен бері бос қалған егістік жерді игеріп жатқан жайымыз бар дейді мұндағылар. В этом году мы посадили 2 гектара картофеля пробные. С 80-х годов здесь последний год, последний раз. Биыл 2 гектар жерге картоп ектік. Әзірше байқап көрейік деп жатырмыз. Бұл жерге 1985 жылдардан соң егін егілмеген. Енді міне араға 40 жыл салып қайта ағын су келіп, егістік жерлер игерілуде. 4 шақырымдық канал тазаланды. Картоптың өнімі көріп тұрғандарыңыздай жақсы. Өнімді де мол аламыз ба деп отырмыз. Ауыл аймақтағы ауыл шаруашылық жердің көлемі 15 мың гектар болса, оның 3500 гектары жайылымда тек 239 гектар жері ғана суармалы екен. Енді міне каналдар мен арығатсыздар тазаланғалы бері оның да көлемі арта түскен. Жалпы Жеттөбе ауылдық округі бойынша 6 елді мекен орналасқан. Оның ішінде қазіргі мынау егістік жерлерге, үй іргесіндегі егістік жерлерге су жеткізу мақсатында Қосмұрат ауылында 7 километр, Шымбұлақ, Майбұлақ ауылдарында 14 километр Таракөл каналы тазаланды толығымен. Қосымша бұл Қосмұрат каналынан 86 гектар егістік жерге су, сонымен қатар үй іргесіне сол ауылға толықтай жетті. Сонымен қатар мынау селден қорғау мақсатында 5,5 километр мынау көктемгі күзгі жауын шашындардан қорғайтын ауылды айландырып каналдар тазаланды тағы да. Биыл дала диқандар 1200 гектар жерді күздік бидай мен жаздық арпа, әсіресе 3000 гектар жерге орналастырған масақты дәнді дақылдардан жақсы өнім жинаған. Келер жылы жер асты суын тиімді пайдалана отырып, олар егістік алқаптың көлемін тағы да арттыра түсуді көздеп отыр. Бақытжан Советұлы, Қанат Бақытұлы, Жамбыл Ньюс.